Ақша мен мүлікті заңдастыру жалғасуда. Бұл науқан үстіміздегі жылдың 31-ші желтоқсанына дейін жүреді. Ал тиімді мүмкіндікті пайдаланған шаһар тұрғындары жыл басынан сомасы 8 миллиард теңгеден астам қаражатты заңдастырып үлгерген. Ел бойынша 2014 жылдың 1-ші қыркүйегінде басталған ақша мен мүлікті заңдастыру науқаны ағымдағы жылдың 31-ші желтоқсанына дейін жалғасады. Бұл шет мемлекеттерде байлығы бар қазақстандықтарға дүниесін жария етуге зор мүмкіндік болып отыр. Енді ақшаны 2 жылмен заңдастыруға болады. Біріншісі, қаражатты есеп шотта көрсетіп, оны 10%-дық ақысын өтемей-ақ бизнеске немесе жылжымайтын мүлікті сатып алуға жұмсауға болады. Ал екінші жолы ақшаны есеп шотта көрсетпей-ақ заңдастырып, 10%-дық ақысын өтеу арқылы жүзеге асады. Екі жағдайда да жария етуші субъект мемлекеттік кірістер органдарына тиісті декларация тапсыруы қажет. Жыл басынан Петропавл қаласы бойынша жалпы сомасы 8 миллиард 854 миллион 249 520 теңге болатын ақша заңдастырылыпты. Сонымен қатар қаражатқа қатысты 41 декларация қабылданып, оның біреуі кері қайтарылған. Себебі құжаттар дұрыс емес. Мүлікті жария етуге қатысты кез келген ақпарат салық және де банктің құпиясы болып табылады. Оны үшінші жаққа ешкім, тіпті комиссия мүшелері, мемлекеттік кірістер органдарының және де екінші деңгейлі банк қызметкерлері де айта алмайды. Сондай ақпаратты таратқан адам қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Жалпы мүлікті заңдастыруға қатысты сауалдары туындаған шаһар тұрғындары Мир көшесі 85 мекенжайы бойынша орналасқан мемлекеттік кірістер басқармасына барып кеңес ала алады. Риат Шони, Жылысбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.